Армысыздар, студияда Райал Дунгар. Қарашаның 24-ті сәрсенбіге арналған ауа-рай болжамымен таныс болыңыздар. Қазақстанның солтүстік және орталық аймақтарында көшпелі бұлт шығып, аздап қар жауады. Сынап бағанасының көрсеткіші күндіз +1-ден -10 градусқа дейін, ал түнде 0-ден -13 градусқа дейін төмендейді. Көкшетауда көшпелі бұлт шығып қар жауады. Ауа температурасы күндіз -2 градус, түнде 14 градус аяз. Қостанайда да көшпелі бұлт шығады. Аздап қар жауы ықтимал. Күндіз -4 градус, түнде 12 градус нөлден төмен. Петропавлда көшпелі бұлт шығады. Сынап бағанасы күндіз -10 градусты, түнде -13 градусты көрсетеді. Павлодарда күн бұлтты, қар аралас жаңбыр жауады. Ауа температурасы күндіз 3 градус нөлден жоғары, түнде 0 градус. Қарағандыда да күн бұлтты, қар аралас жауын жауады. Күндіз +1 градус, түнде 0 градус. Ауа райы мамандарының болжауынша, Қазақстанның батысында ауа температурасы айтарлықтай төмендейді. Ақтөбеде көшпелі бұлт шығып, қар аралас жаңбыр жауады. Күндіз 0 градус, түнде -7 градус. Оралда да көшпелі бұлт шығады. Ауа температурасы күндіз -2 градус, түнде 6 градус нөлден төмен. Атырауда көшпелі бұлт шығады. Сынап бағанасы күндіз +1 градусқа дейін көтеріліп, түнде -2 градусқа дейін төмендейді. Ақтауда күн ала бұлтты, күндіз +7 градус, түнде 4 градус нөлден жоғары. Қазақстанның оңтүстік өңірлерінде көшпелі бұлт шығып, кей жерлерде аздап жаңбыр жауады. Түркістанда көшпелі бұлт шығады, күндіз +8 градус, түнде 0 градус. Қызылордада күн бұлтты, ауа температурасы күндіз 4 градус нөлден жоғары, түнде -2 градус. Шымкентте аздап жаңбыр жауы ықтимал, сынап бағанасы күндіз +12 градусты, түнде +1 градусты көрсетеді. Таразда көшпелі бұлт шығып, аздап жаңбыр жауады, күндіз +12 градус, түнде +1 градус. Талдықорғанда көшпелі бұлт шығады, жауын шашынсыз, ауа температурасы күндіз +9 градус, түнде 3 градус нөлден төмен. Қазақстанның шығысында қар аралас жаңбыр жауады. Өскеменде көшпелі бұлт шығып, қар аралас жауын жауады. Күндіз +2 градус, түнде 1 градус нөлден жоғары. Семейде күн бұлтты, қар аралас жаңбыр жауады. Ауа температурасы күндіз +2 градус, түнде -1 градус. Әсем қала Алматыда көшпелі бұлт шығады. Сынап бағанасы күндіз +8 градусқа дейін көтеріледі. Түнде +1 градусқа дейін төмендейді. Елордамыз Нұр-Сұлтанда күн бұлтты, қар аралас жаңбыр жауады. Күндіз 1 градус нөлден жоғары, түнде -5 градус. Хабар телеарнасының метео қызметі сіздерге көтеріңкі көңіл күй мен зор денсаулық тілейді. Коронавирустан вакцина өзіңізді және жақындарыңызды қорғауға көмектеседі.